Сәлем, достар, сіздермен Гейс. Бұл видеода біз The Bridge ойын, мини ойын ойнаймыз. Сіздер менің видеомды жаман бағаламаңыздар. Бұл менің алғашқы видеом. Ой, осы видеоға кеттім. Мынау менің бірінші ойыным. The Bridge мини ойыны. Бұл ойында біз ойнаймыз футбол. Біз қақпа, екі қақпаға екі команда боламыз, жауымызбен тағы да басқалары. Екеуміз ойнаймыз да, короче, гол салу керекпіз порталға. Мен қазір кетіп бара жатырмын, мен салып үлгеремін ба? Жоқ, ай, жоқ, салып үлгере алмай қалдым. Ол енді бізге 5 очко жинау керек, 5 рет гол салу керек. Сіздер ұмытып кетпеңіздер лайк пен коммент жазуға. Қазір ананы ату керек. Так, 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 так. Блин, өліп қалдым. Жарайды, келесі қазір ату керекпіз. Ат, жоқ, атпай қояйық. Так, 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 так. Блин, ол маған гол салып кетті. Қазір оған енді гол салу керекпіз. Ананы бірінші өлтіріп барып салайын ба или өлтірмей салайын ба? Қазір көреміз. Так. Ананы өлтіру керек сияқты, бірақ ол тіріледі ғой қайтадан, қазір өлтіріп тастайық. О, бұл, блин, екеуміз бірге өліп қалдық. Қазір тағы да барамыз. Так, так, так. Өл, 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 өл. Yes, өлтірдік. Енді тез тез жоғарыға көтерілеміз. А, ол мені атып жатыр. Жоғарыға көтерілу керекпіз. Көтерілу керекпіз. Так, алма жеп алайық. Болды, кеттік. Атамыз. Атамыз, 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 атамыз. Уф, өліп қала жаздадым. Так, кішкентай ғана қалды. Так, так, үстімен барамыз, үстімен барамыз. Атап жатыр, алма жеп алайық. Енді жүгіріп секіреміз де өлтіреміз. Тез, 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 тез. Блин, мен өлтіріп тастады. Мен пока что ұтылып келе жатырмын, 2-де 0 болып. 5-те 5 голға дейін ойнаймыз. Так. Боқ қалды қазір. Е, yes, гол салдым. 2-де 1 болдық. Достар, менің келесі видеом шыққанша күтіңдер. Достар, біздің екінші ойынымыз басталды. Бағана ойнап жатқан кезінде бірінші ойында біздің жауымыз шығып кетті. Сондықтан біз до конца ойнай алмай қалдық. Сол үшін екінші раундты біз до конца ойнауға тырысамыз. Так, 5 голды точно салу керекпіз біз. Так, келеміз, келеміз. Жүгір, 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 жүгір. Болды, жеттік. Гол. Сіздер ұмытып кетпеңіздер лайк пен коммент жазуға. Менің мақсатым 10 подписчик жинау. Оннан кейін 100, 100-ден кейін 1000. Сіздер сол үшін тезірек подписать етіп, лайктарыңызды басыңыздар. Біз осы ойынды жалғастыра берейік. Так. Ол жау қиын болып кетті бізге. Так, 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 так. Пф, алма жеп алайық. Атамыз, басына тиді, өлтірдік. Енді гол саламыз. 2-де 2 болды. Бізге уже екі гол салып кетті. Жүгіреміз, жүгіреміз. Так, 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 жүгір, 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 жүгір. Yes, үлгердік. Атамыз, блин, уже қорғанып кетті. Тиді біздің атқанымыз. Өлді. Болды, үшінші гол салдық. Ол бағана бізге де бір гол салып кетіпті. Мен келесі жолдары бұдан да басқа ой, не видеолар түсіруім мүмкін. Сондықтан сіздер лайк басып кетіңіздер. Обязательно басыңыздар, ұмытып кетпеңіздер. Так. Жүгіреміз, жүгіреміз. 4-те 3 болды. Жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Yes, бесінші гол салуға сәл ғана қалды. Достар. Достар, сау болыңыз.